Ескі жылдың соңында отандасымыз Геннадий Головкиннің Дэниел Джейкобспен кездесетін күнінің анықталғанын жариялаған болатынбыз. Ал күні кеше қос қарсылас көз дуэлін өткізді. Бұл отырыста екеуі де бір-бірі жайлы көзқарастарында жасырмады. Гена оңай қарсылас болмайтынын айтты. Ал Джейкобс болса өзі үшін бұл үлкен жетістік екенін хабарлады. Бірақ қос боксшының да жаттықтырушылары ұрыстың мерзімінен ерте аяқталатынына сенімді. Әрқайсысы өз шәкірттерін жақтауда. Айта кетейік, кездесу 18 наурызға жоспарланып отыр. Айтпақшы, осы кездесуден соң Головкин өзінің салмағын 175 фунтқа дейін көтермек. Бұл шешімін мамандар құптауда. Өйткені біраз қарсыласпен кездесуге болатын. Айтуда. Бұған қарағандылық боксшы Сауль Альвареспен жекпе-жекке шығу үшін барып отырған секілді. Оның дұрыс немесе бұрыс екенін алдағы уақытта жетістіктерінен аңғаратын боламыз. Отандасымызға сәттілік.